Армысың қазақ? Желіде исламның уын ағыздырушылар, ислам сенімі университетінің оқытушылары тәңіршіндердің жаназасын шығармау керек деп елді бір шулатып еді. Енді субханаллах, армысың деп амандасқан ол тәңіршіндер. Алла өзі олардан сақтасын деп тағы мәрте бір шулатып отыр. Имам жолдастар, қой көсем, отардағы қойларға ғана көсем. Елдің бәрі алдыңызда жайылып отқан қой емес, қазақтар жамағат болып жинап отқан отар емес. Армысың деген сөзге арықша түсетіндер жетеді. Соның бірі менмін. Жалпы әр ұлттың өзінің төл амандасуы бар. Армысың деген сөз қазақ ұлтының төл амандасуы. Ал ассалаумағалейкум шетелден келген амандасудың түрі. Нихау деген, здравствуйте дегеннен түк те айырмашылығы жоқ. Айырмашылығы бар, жаман жағына қарай айырмашылығы бар. Ассалаумағалейкум талдайықшы, ол қандай мағына береді? Әр сөз орындалады, нәтижеленеді. Жақсы болса да орындалады, жаман болса да орындалады. Ассалаумағалейкум сөзін зерттейтін болсақ, ассалаумағалейкум деген сөз Алланың нұры жаусын деген мағынаны білдіреді. Ал Алланың нұрының жауатын жері бар, жаумайтын жері бар. Алланың нұрының жауатын жері өлгеннен кейінгі баратын жәннатта Алла дидарын көрсетіп, нұрын сол жерде жаудырады. Алланың нұрының жаумайтын жері жаһаннамда, мүлде жаумайды. Ал мына жер жаһаннамның бір түрі ғана. Жердің жаһаннамның бір түрі екендігін мына осы дүниенің фәни, жалған, өтірік жаһаннамның бір түрі екенін өздері айтады да жатады. Ана балшықтан ер адамды жасатқан кезде, оның қабырғасынан кемсітіп тұрып, қисық қабырғасын әйел жаратыпты, осы жерде біргеміз дейді. Одан кейін оларды жәннатқа жібергеннен кейін, жәннатта тағы да әйел жексұрын қылып, әйелді жексұрын қылып көрсетіп, тиіспе, тиме деген жемісті жегіздіртіп ана ер азаматқа. Соныменен жәннаттан жаһаннамға, ана жерге, яғни қуылады. Алланың нұры жаумайтын жерге. Осы аңызды естіп өскен адам, ер жігіт, міндетті түрде санасында әйелді төмен, өзінен өзі бір тәкаппарлық, жоғарымын деген пайда болады. Өмірінде бақытсыздыққа ұшырауының бір себебі ер азаматтардың осында жатыр. Ал енді жерді енді жаһаннам дедік. Алланың нұры жауы ма екен? Жаумайды. Ассалаумағалейкум дегенің өл, жәннатқа бар, нұрға бөлен дегенің. Күйеу балаңа ассалаумағалейкум дегені қызымның жесір қалсын дегені. Әр ұл баланың әкесіне ассалаумағалейкум дегені әке өл, жәннатқа бар, нұрға бөлен тезірек дегені. Әкесінің баласына ассалаумағалейкум дегені балам өл, бар анау жәннатқа, нұрға бөлен сояқта тезірек дегені. Қазақ осы керек пе саған? Сөз нәтижеленеді. Ол жақсы сөз болсын, ол жаман сөз болсын, ол бәрібір нәтижесін береді. Көріп жатырмыз нәтижесін. Соңғы 30 жылда ер адамдардың жасының өмір сүру ұзақтығы әйелдерден қысқарып кетті. Ал бұрын керісінше болған. Мынау әйелдер ер азаматтарының күшіне төтеп бере алмаған. Өздерім кетейші менің күйеуіме, қанша тусаң да бауырына басамын. Әйтеуір ана шалдың көңілін тап деп бірнеше әйел әперген. 80 байда, 90 бай, 100 байлар болған. Бір ер азамат бірнеше әйелді қартайтқан. Мінекей. Қазір сонда еркек бар ма? Мына ассалаумағалейкумды айта, ер азаматтардың жасы қысқарып кетті. Себебі ассалаумағалейкум нәтижеленеді. Алланың нұрына бөлену үшін міндетті түрде өлу керек ол. Тезірек өлу керек. Қандай дәрежеге жеткізеді? Осыған жеткіздіргендер имамдар ма? Ал армысыңды айтқанда не болады? Армысыңды айтқан кезде арыңды, мысыңды нақтылап тұрады. Арың неге керек? Арың сенің түтіннен болатын ит өлімнен сақтайды, арлы болсаң. Арлы болсаң, шошқа өлімнен сақтайды. Арлы болсаң, өлгеннен кейін адамның қайтыс болғаннан кейін ғайыпқа, не құрдымға, тамыққа,